Қызылорда облысындағы Еңбекші ауылына байыл табиғи газ құбыры тартылуы керек еді. Шиелі ауданы әкімінің халыққа есеп беруі кездесуінде осындай уәдеде берілген. Алайда ауылдағы ағайынның қуанышы су сепкендей басылды. Өйткені елді мекен мемлекеттік бағдарлама арқылы газдандырылатын 5 ауылдың тізіміне енбей қалған. Еңбекшіде жол мәселесі де өзекті. Қаратаудан қайыршық тас тасайтын жүк көліктері елді мекеннен өтіп асфальттың тоз-тозын шығарған. Мәселенің мән-жайын әріптесім айтады. Ауылдағы Ибишевтар отбасы күнделікті ас әзірлеу үшін газ баллонын пайдаланады. Оның қауіпі де жоқ емес. Шағында аудан әкімінің есепті жиында ауылға газ келеді деп сүйіншілеген екен. Сол кезде еңбекшіліктермен бірге Таубай ақсақалда бөркін аспанға атқан. Бірақ бұл қуаныш ұзаққа созылмады. Газ үстімізден өсіп отыр. Мына ауылдың шетінен, бүгінде бір 100 метр, 200 метр ғой. 3 жылдың көлемі әр ауданның әкімі есеп берген сайын айтылатын мәселе газ. Еңбекшіге кіреберістегі жыртық жамау жолдың да жайы ауылдықтардың жанына батып отыр. Қаратаудың тасы мен уран өндірушілерге күкірт қышқылын таситын алып көліктер ауыл ішін шаңдатып кетеді. Күніге бұл жолмен мынадай жүздеген жүк көлігі арлы-берлі өтеді. Олардың көпшілігі Қаратаудың миллиондаған тонна қиыршық тасын өндіріс орындарына жеткізеді. Соның салдарынан кезінде мына тақтайдай тегіс болған асфальттың астан кестеңі шығып жатыр. Бүкіл КамАЗ мына жолдың бітісін шығарды. Ол бізге төлеп отқан тамада жоқ оның қарап отқанда. Ал жүресің там жоқ жол. Өздерінде көрген келдіңдер ғой, шұқыр шұқыр. Күн түн КамАЗ жүріп жатыр. Жолын салбасын, біздің жолға тимесін. 2000-дай тұрғыны бар Еңбекшідегі қос түйткілдің түйінін тарқату үшін әкімдік қандай шараларды қолға алған? Әуелі газдың жайын сұрадық. Аудан әкімі биыл газ келеді деп алда өткендегі есептерде айтқан екен халыққа. Бізде аудан бойынша тағы да 6 ауылға берген болатынбыз. Оның ішінде де жаңағы Еңбекші ауылдық округі бар. 6 бюджеттік өтінім тапсырған болатын. Оның ішінде жаңағыдай бағдарламаға енгізу бойынша 5 ауылдық округке жұмыспен қамту жол картасы бойынша еніп, сосын Еңбекші ауылдық округіне бөлек республикалық бюджеттен ақша бөлінді. Аудандағы цемент және уран өндіруші компаниялардың техникалары үшін ауылдың сыртынан өз алдына жол салу жоспарда бар екен. Алайда әзірге қаржы мәселесі шешілмеген. Дегенмен бірер күнде елді мекенге тиесілі жол бөлігін жөндеу жұмыстары басталады. 6 шақырым жолды бұлар ағымдағы жөндеуден өткізеді. Сосын мына ауылдың сыртына айналып өтіретін 3 шақырымдай жол бар, соны ағымдағы жөндеуден өткізеді. Еңбекшіліктердің орталықтандырылған газ жүйесіне қосылып, тақтайдай тегіс жолмен жүретін күні қашан туар белгісіз. Әкімдік өкілдері жоспардың құрылғанын, қаржының сұралғанын айтты. Мәселе нақты қашан шешімін табады? Бұл әзірге бас ашық сұрақ. Нұрлан Жақпеков, Әлхайдар Тұрлыханов, хабар 24, Қызылорда облысы.